Егемендік мерекесі қарсаңындағы елеулі жаңалық. Байқоңыр қаласындағы ресей мектептерінде Қазақстан тарихы және қазақ тілі мен әдебиетін пәндерін оқыту көзделуде. Бұл туралы екі елдің үкімет мүшелерінің қатысуымен өткен пленарлық отырыста айтылды. Жиын Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Роман Скляр мен Ресей Федерациясы үкіметі төрағасының орынбасары Юрий Борисовтың төрағалығымен өтті. Пленарлық отырыста Байқоңыр кешені бойынша 7 үкіметаралық комиссия жұмысының қорытындысы шығарылған. Оның ішінде Жұлдызды қалашықтағы Ресей Федерациясының орта мектептерінде міндетті пәндер ретінде Қазақстан тарихы және қазақ тілі мен әдебиеті пәндерін енгізу жайы көп талқыға салынды. Нәтижесінде екі елдің жауапты министрлігіне аталмыш мәселені пысықтау тапсырылып, арнайы хаттама енгізіліп отыр. Бұл ретте облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова біздің тараптан қажетті педагогикалық құрам мен оқу әдістемелік кешендері бойынша көмек көрсетілетінін жеткізді. Айта кетейік, қазір Байқоңыр қаласында 12 мектеп бар, оның 5-еуі еліміздің білім беру стандарттарына негізделсе, қалған 7 мектеп Ресей Федерациясының білім жүйесі бойынша жұмыс істейді.